Жаңаөзен қасіретіне арналған жадымдасың Жаңаөзен ұжымдық жыр жинағында ақындардың қайғылы оқиғаға арналған өлеңдер ғана енбеген. Ақынның емес депутаттың қос өлеңімен ашылған кітапты жалақыларын талап етіп жапа шеккендердің көңіліне қаяу салатын жыр жолдары да бар дейді қаламгерлер. Бақытбек Исмағұл деген кісі жазыпты. Шырқын бұзып шаттықтың дос дұшпанға таба боп дейді. Мынау енді масқара сөз қарасы ғой. Шырқын бұзып шаттықтың дейді. Қандай шаттық болды жерде ойлашы. Алты ай бойы. Жалақысын ала алмаған қазір қайттай күйгізін бұл жерге тікпе. Енді осындай сөздерді абайлау керек, өйткені бұл енді ұлттың қасіретіне арналып шығарылып отырған жинақ қой. Жалпы жинақ 44 автордың өлеңінен тұрады. Азаматтық поэзиямен қатар табиғат лирикасы да еніп кетіпті. Маңғыстаудың табиғатын Баянауылдың табиғатымен шатастырып, Жаңаөзеннің шипалы өсімдіктерін, жусанды белі мен бәйшешегін, қыраны мен өксін жырлап шыққандар да бар. Айсұлу Қасымбек деген жазыпты Жаңаөзенге барғанда деп. Қарасаң өз бір Жаңаөзенге барғанда бір табиғат лирикасымен жазды. Жаңаөзенге барғанда сұрттық талдыған талдар бәйшешек күлді ойылап өрнек сонда сонша мұздың үстінде халықтың қанты ұлысы қандай сұрттық Жаңаөзенге қандай табиғат көріпті деген ғой жерде. Ол кезде де халық әскер қаптаған, ұрып соғып табанына таптаған 1986 жылы орыс екеш, орыс бізді атпаған. Бұл кітапқа ақын Жұмаш Көкбөрінің де өлеңі енген. Ол жинаққа түрлі ақпарат құралдарына жарияланған жырлардың жинақталғанын айтады. Алайда кейбір авторлардың өлеңдері өзгеріске ұшыраған, яғни елбасыға тиетін жерлерін қиып тастаған дейді. Жаңаөзен қасіретіне арналған ақындардың өлеңдерін топтастырған кітап жазушы баспасынан шықты. Бұл жазушы баспасының директоры Есенғали Раушанов. Бұл бұдан бір жылдай бұрын осы кітап шығады деп шықпай үнсіз қалған. Содан кейін аяқ астынан үнсіз шықты. Ешкім неткен жоқ, мән де берген жоқ, жаңағындай тұсау кесерде болған жоқ. Оны өздеріңде түсінесіңдер неге екен, өйткені Есенғали Раушанов Нұр Отан партиясының мүшесі ғой. Бірінші ол рас талантты ақын, бірақ жаңағы қызметіне байланысты ол айғайшудан қашқан ба деп ойлаймын. Сондықтан да бұл кітап толығымен жаңа өзен қасіретін бейнелей алды деп айта алмаймыз. Бірақ дегенмен де жаңағындай жазушы сияқты баспаның осындай басыл қадамға барғанын қолдауымыз керек. Жинақ бар жоғы 500 данамен шыққан, сондықтан көпшіліктің қолына жете қоймас. Қаншасынға ұшыраса да келешек үшін жадымдасың Жаңаөзен тарих болып қала бермек.